дәл осы сәтте өз өзіңізге мән беріңізші өзіңізге бір басқа адам сияқты сырттан қарап көріңізші отырсыз мүмкін жатсыз мүмкін жүріп келе жатсыз, сол әрекетіңізге сырттан қарап көріңізші дәл қазіргі көңіл күйіңізге сырттан қараңыз қабағыңызға сезімдеріңізге өзіңіздің ойларыңызға сырттан қарап көріңізші өзіңізге мүлдем өзіңіз сияқты емес басқа бір бөтен адам сияқты сыртынан қарап көріңіз бұлай әрекет істеудің бұл жаттығудың қандай пайдасы бар бұл техниканың хикметіне де бірге ізденіп көрек. жалпы бұл әрекет тек адамға ғана тән әрекет екен яғни бұны бізден басқа ешкім істей алмайды және бізді адам ететін де дәл осы әрекет десек болады бұл әрекетті саналық деп аударады Саналық дегеніміз өзіміздің ойлау процесіне сырттан қарай алу яғни өзіміз ойланып қана қоймай сол ойланып жатқан кезде сыртынан қарай алу өзіміздің қалай шешім қабылдап жатқанымызға қалай таңдау жасап жатқанымызға сырттан қарай алу бұл саналық бізге не үшін керек деген сұрақ туындайды алдыңғы бейне біз кедейліктен кемелдікке ұмтылу деген мәселені көтерген едік бүгінгі тақырып реактивті болу және проактивті болу таза осы саналылықтан алдыңғы бейнеде әлі көрмеген болсаңыз бір барып көріп қайтыңыз біз мынандай сценарий айттық қандай да бір ситуация орын алады сол ситуацияға біздің реакциямыз егер сол жылдам болатын болса яғни сол жердегі бірінші сценарий рефлекс сценаримен болатын болса онда мен реактивті болғандығым бұл жерде саналық туралы әңгіме айтпай ақ қойсақ болады бұндай ситуацияға бірден реакция беру біз өз өзімізді сырттан көру мүмкіндігінен айырады өзіміздің әрекетімізді сөзімізді мүмкін тіпті қателіктерімізді сырттан қабылдау ә, мүмкіндігін жояды ал бұл дегеніңіз кез келген үйрену қабілеті жағымсыз әдеттерді жою жақсы пайдалы әдеттерді үйрену мүмкіндігінен ай тоқтату деген сөз былайша айтқан кезде өзіміздің потенциалымызды толыққанды шектейміз бұл реактивті болу реактивті болудың жалпы салдары өте көп біз көп жағдайда қоғамның немесе қоршаған ортаның бір қалыптастырып берген стандарттары мен нормаларына сай өмір сүруге тырысамыз бұл бағанағы сырттағы ситуация біздің рефлексіміз тура сондай болып көтеді Я біз ұят болмасын деген қағидамен өмір сүреміз немесе адамдар біліп қоймаса екен деген қағидамен өмір сүреміз бұл реактивті болу ал проактивті болу дегеніміз ол қабілет бағанағы кемелдікке жетелейтін қабілет екеуінің ара жігін ажырату үшін бірнеше мысалға тоқталып көрейік ең бірінші мысал ол күн райы далада жаңбыр жауды қар борады, бұл ситуация менің соған реакциям менің де көңіл күйім түсіп мен қуана алмай қалатын болсам сол күн райының себебінен онда менің реактивті болғандығым сырттағы ситуацияның маған тікелей әсер еткендігі тура сол сияқты әлеуметтік немесе қоғамдық күн райы деген бар бұл жерде адамдардың көңіл күйі мені қоршаған адамдардың маған деген қарым қатынасы жағымсыз болатын болса мен де мұңайып жүретін болсам соның салдарынан немесе біреу маған ұрыс екен деп мен де айналама ұрыс шашатын болсам сол бір уды тарататын болсам он, онда менің реактивті болғандығым ал проактивті болу дегеніміз не Проактивті болу дегеніміз осы бір ситуацияның әсерінен тәуелсіз болу иә қазір құдайға шүкір көбіміз ә, физикалық сыртқы бостандыққа иеміз бірақ дәл осы проактивті болу бізге ішкі бостандықты береді бағанағы ситуацияның әсерінен бостандықты береді біз сол бостандыққа ие болған кезде ғана біздің реакциямыз адами болады біздің реакциямыз шынымен толыққанды кемел бола бастайды сол кезде ғана біз өз өміріміздің былайша айтқан кезде авторына айналамыз тағы бір мысалмен ашып көруге тырысайын көшеде келе жатсыз көлік жүргізіп бағдашам қызыл жасыл сары жанды бұл ситуация сіз тоқтадыңыз иә жүрдіңіз бұл сіздің реакцияңыз бұл реактивті болу қазіргі біздегі көшедегі көп жүргізушілер реактивті болу бұндай реактивті болғаннан аса бір қауіп көрінбейтін сияқты бірақ сол бір ситуация сырттан әсер етіп тұрған күштер жойылған кезде немесе өзінің жұмысын тоқтатқан кезде біз адамның адамға тән емес әрекет істейтінін байқаймыз мысалы қаңтар оқиғасы бүкіл көшедегі бағдаршамдар істемей қалған кезде адамдар былайша айтқан кезде бассыздыққа бет бұрды неге өйткені осы уақытқа шейін олар ситуацияның тұтқыны болып келген осы уақытқа шейін өздері ситуациядан тәуелсіз әрекет етпеген менің бүкіл реакциямды ситуация ғана шешіп берген ал проактивті болу дегеніміз не осы тұста мейлі көшеде камера бар ма жоқ па бағдаршам істеп тұр тұрған жоқ па мен жол ережесін бұзбауым яғни осындай реакция жасауым менің реакциямның ситуациядан тәуелсіз болуы егер солай айтуға болатын болса бұл проактивті болу мынандай бір қызық дүниеге тоқталайық біздің реактивті иә проактивті екенімізді бірден бір көрсететін аңғартатын дүние ол біздің сөзіміз сөздік қорымызда қандай сөздер қолданылады осы біздің реактивті екенімізд немесе проактивті екенімізді көрсетіп қана қоймай осы сөздерді ауыстырсақ біздің реактивті проактивті болуымыз да өзгереді екен мысал ретінде реактивті адамдар әдетте не дейді екен мен осындаймын мен мінезім осындай маған мынау ұнамайды деген сияқты айналаны айыптау а проактивті адамдарда керісінше «мен, нен мен нені дұрыс емес деп жатырмын мен нені өзгерте аламын деген сияқты жауапкершіліктің көрпесін өзіне тартады тағы бір мысал ретінде келтіретін болсақ реактивті адамдар мынау менің жыныма тиді нервыма тиді деген сияқты өздерінің реакциясын білдіруі мүмкін ал проактивті адамдар керісінше мен сезімді басқарып үйренгім келеді мен бұл жерден қандай да сабақ алғым келеді деген сияқты позицияда болады екен сөзімізді реттей алсақ мүмкін проактивті болуды да реттей аламыз жалпы бұл тақырыпты проактивті болу деген тақырыпты ең алғаш танымал қылған ең алғаш танымал қылған авторлардың бірі стивен кови өзінің жасампаз тұлғаның жеті дағдысы атты кітабында бұл туралы жақсы жазып береді алғашқы дағдылардың бірі бір уақыт бөліп оқып көрсеңіз болады одан бөлек қайрат жолдыбайұлының кемел адам кітабында да дәл осы проактивті болу тақырыбы өзіндік қырынан ашылған бұны да бір оқып көруге кеңес беремін енді проактивті болу үшін не істеуіміз керек осыған бір тоқталайық ең маңызды керек дүниенің бірі ол құндылықтар егер қандай да бір тұлғаның құндылықтар жүйесі қалыптасқан болатын болса ол проактивті бола ал әуел баста айтқан саналылық осы құндылықтарды ұмытпауға себеп шекен. менде қандай құндылық мысалы дей бір ситуация орын алды менің жақын досы мені ренжітті я сөзімен я әрекетмен. менде оны тура солай сөз қайтарып ренжітетін болсам онда менің реакциям реактивті болғандығы менің реактивті болғандығым ал егер менде достық деген құндылық бар болатын болса яғни адами құндылық бірінші орында тұратын болса оның ренжіткеніне қарамастан оның кінәлі екендігіне қарамастан мен бірінші кешірім сұрай алсам құшақтай алсам онда менің проактивті болғандығым көрдіңіз ба бі? құндылық бізді бағанағы ситуацияның әсерінен құтқаратын бірден бір дүние екен ал саналық сол құндылықты ұмытпауға себепші тағы бір мысал келтіріп көрейік бір бизнесқа ақша салдық дейді сол бизнесте ақшамыз күйіп кетті досымызбен бастаған бизнес болатын болса не туысқанымызбен бітті мен сол туысқанымд сол жерде айыптап бірден оны кінәлауға көшемін бұл менің ситуацияға реакциям реактивті болу ал проактивті болған кезде егер менде адами құндылық жоғары болатын болса онда мен керісінше немесе мақсат деген құндылық болатын болса мен бұл мәселеге налымаймын қарым қатынасты дәл сол ситуацияның себебіне балталамаймын проактивті болу үшін бізге құндылықтар жүйесін құру керек екен құндылықтар жүйесін құрғыңыз келетін болса біздің құндылықтар тақырыбында өткізген бейнемізге өтсеңіз болады сол жерде толыққанды таныса аласыз деп үміттенемін қорытындылай келе проактивті болу бізге мынандай рухани кедейліктен құтылып кемелдікке өмірімізді сондай бір бай сәттерге толтыруға мүмкіндік беретін бірден бір қабілет екен ұтқыр ұғымдарды санамызға ұялата жүрейік